Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін біз 628 есепті шығарамыз. Ал бірінші мына қосылғыштардың алгебралық қосындысын тап дейді. А қосу минус Б қосу С қосу минус Д дейміз. Енді таңбалар ережесін қолданамыз. Мына қосу мен минус не болады? Иә, мына қосу мен минус не болады, соны көреміз. Ал біріншісі А дейміз, плюс пен минус не болады? Минус болады. Б плюс С плюс пен минус не болады? Минус болады. Д дейміз. Болды, осылай қалдырамыз. Екіншісі 4А қосу минус А. Мына жерде 6Б плюс 5С плюс 7Д. Мында не істейміз? 4А дейміз. Мына плюс пен минус не болады? Минус болады. 6b дейміз, плюс 5c плюс 7d деп өзін жазамыз. Үшіншісі минус 0,18m, иә, мына жерде плюс минус 0,17n плюс 9k плюс минус q тең. Енді қалай кетеміз? Аламызда мына плюс пен минус не болады? Минус болады. Соны жазамыз. Минус 0,18m-ін өзін жазамыз. Минус 0,17n плюс 9k. Енді мына плюс минус не болады? Минус болады. Минус q. Болды, осылай қалдырамыз. Төртіншісі 3-тен 1 x плюс 8-ден 5 y плюс минус z плюс минус 13. Тағы таңбалар ережесін қолданамыз. 3-тен 1 x-ні өзін жазамыз. Плюс 8-ден 5 y-ні өзін жазамыз. Мына плюс пен минус не болады? Минус болады. Минус z плюс пен минус не болады? Минус болады. Минус 13. Болды, осылай қалады.